Жезқазған қаласындағы тарихи-археологиялық музей қоры тағы 300-ге жуық құнды жәдігермен толықты. Тарихта өз атыңды қалдыр деп аталатын шараясында тұрғындар қолда бар дүниелерін мұражайға тапсырып жатыр. Көпшілік этнографиялық, нумизматикалық, палеонтологиялық және тұрмыстық жәдігерлер. Мәселен, жергілікті тұрғынның бірі степлак тұрғындарының жазған хаттарын тапсырған. Ал тарихшы Бахтияр Қожахметов болса, бір ғасыр бұрын жасалған келімен келесапты сыйға тартты. Тағы бір құнды жәдігер екінші дүние жүзілік соғыстың ардагері маршал Жуков орденінің егері Ашықбай Тубаев ақсақалдың соғыста киген саптама етігі. Ғалымдардың зерттеуінше ол шамамен 19-шы ғасырдың соңында жасалған. Музей директорының айтуынша тапсырылған дүниелердің ішіндегі ең бағалысы 19-шы ғасырдың орта шенде басылған Фирдаусидің Шахнама кітабының түп нұсқасы. Оны мемлекет және қоғам қайраткері Әлихан Байменов тапсырған. Парсы, түркі, шағатай тілдерінде жазылған кітапты оқитын адамдар қазір өте сирек екен. Бұл өте құнды кітап. Енді бұны біз негізі оқыттық, ғылыми зерттеу жұмысын жүргізіп жатырмыз. Алматы мешітінің қызметкері Абдықахар Хариге оқытқыздық. Бұның яғни осы өте құнды екені музейге мынау біздің экспозициясына қою үшін өте қажетті жәдігер деп есептейміз. Сонымен қатар түпнұсқа.